Қостанай облысында таңғы сағат 7-ден 94 сайлау учаскесі жұмысын бастады. Аймақ халқы 4 аудан, 1 облыстық маңыз бар. Қала әкімін таңдайды. Қазір біздің тілшіміз Мағауия Қалиев Федор ауданындағы дауыс беру учаскелерінің бірінен тікелей байланысқа шығып тұр. Мағауия, қайырлы таң. Елімізде алғаш өтіп жатқан аудан әкімін сайлауды жергілікті тұрғындар қалай қабылдады? Дауыс беріп жатқандар қарасы көп пе? Қайырлы таң, қуаныш. Дәл қазір енді кірген бетіміз осы, мына жерде өздеріңіз байқап көріп отқан шығарсыңдар, қазір ашылу салтанаты өтіп, әнұран орындалып жатыр. Сондықтан халықтың көңіл-күйі олардың қалай қабылдағандығын дәл қазір айта алмаспыз. Өздеріңіз көріп отырғандай, әлі адам аяғы сирек, ол түсінікті де, таң жаңғын артты, ала келуі мүшақ, бірақ келіп мына жерде өзі дауыс беріп жатқандар бар. Жалпы Федоров ауданында 37 сайлау учаскесі бар. Қазір мына мен тұрған учаске солардың ішіндегі сайлаушылар саны бойынша ең ірісі. Жалпы мұнда 1057 адам дауыс беру құқына ие адам осында тіркелген екен. Олардың жалпы дауыс беріп өз таңдауларын жасауына мұнда барынша жағдай жасалған. Енді ол туралы қазір мен осындағы істің басы-қасында жүрген сайлау учаскесінің мүшесі, сайлау комиссиясының мүшесі Гүлмира Сансыбайқызынан сұрап білсем. Гүлмира Сансыбайқызы, жалпы аудан әкімін сайлау алғашқы өткізіп жатқан шара, оны осының дайындық барысында қандай да бір түйткіл сәттер, қиындықтар болды ма? Сәлеметсіз бе? Жоқ, ешқандай қиындық болған жоқ. Былтыр біз 9 ауыл әкімдерінің сайлауын өткіздік. Бұл демократиялық үрдіс қысында жалғасын тауып отыр. Міне бүгін әкімнің сайлауын өткізіп жатырмыз. Аудан әкімнің сайлауы біз үшін жаңашылдық болғандықтан барынша дайындалдық. Бізде 3 кандидат тіркелген, 2-у саяси партиядан, 1-у өзінің ұсынышы. Олардың сайлау алдындағы үгіт насихатын жүргізіне, сайлау туралы ақпаратқа түрлі түрлі коммуникациялар арқылы қол жеткізгі тен жағдай жасалды. Жалпы бұл сайлауды ұйымдастыру сапалы дегенде өтті деймін. Тағы сұрағым бар, осы алғаш келген адамдарға, мысалы, туған күн иелері ме, дәл осы күнге сәт келген, соларға бір сый сияпаттарыңыз бар ма? Иә, әрине бар, 8 азаматтар бар бізде, оларға сыйлық дайындалдық. Дайындалдық? Да, иә, дайындалдық. Рахмет сізге. Ал тағы қосымша айта кететін жайт, жалпы осы мемлекет басшысының жүргізіп отқан саяси реформасының арқасында халықтың өзін өзін басқару ісіне етене араласып жатқанын байқауға болады. Тек қана бір мысал келтіре кетейін. Осы 2 жылдың ішінде біздің аудандық маңызы бар қалалардың 1500-ден астам әкімі сайланды. Соның арасынан қарап отырсақ, жартысынан астамы бұрын бұл қызметте істемеген. Яғни ауыл әкімдерінің корпусы жартылай демесе айтарлықтай жаңартылды деуге толық негіз бар. Ал енді жоғарыда айтып өттік, біздің Қостанай облысында 4 аудан, 1 қала әкімі сайланады бүгін. Олардың әр өңірде 3 кандидаттан тіркеліп отыр. Яғни 15 адам осы сайлау додасына түсіп отыр. Соның 7-і партияларға атынан шығып отырса, 8-і өзін өзін ұсынғандар. Қуаныш, мендегі бар ақпарат осы әзірге. Ақпаратыңызға рахмет. Қостанай облысынан сайлау учаскесінен тікелей байланыста әріптесім Мағауия Қалиев болды.